Салық кодексіне енгізілген жаңашылдықтың бірі бірыңғай жиынтық төлемі. Айта кетуіміз керек, бүгінгі күні қоғамымызда еш салық төлемейтіндер де баршылық. Дегенмен олардың біреулері қандай да бір кәсіппен айналысып, күнделікті тіршілікке нәпақа тауып жүрсе, енді бірі қосалқы шаруашылықтармен айналысып, өнім өндіріп, соны сату арқылы күн көруде. Осыған қарамастан олар салық мекемелерінде тіркелмеген. Бірыңғай жиынтық төлем міне осындайлардан алынады деп күтілуде, және оның шарттары да белгіленген. Первое. Уплатили единый салық. Біріншіден, бірыңғай жиынтық төлемін төлеуші жалданбалы жұмысшылардың еңбегін пайдаланбауы тиіс. Екіншіден, олар тек жеке тұлғаларға қызмет көрсетіп, және солармен жұмыстар атқаруы міндетті. Үшіншіден, өзінің қосалқы шаруашылығындағы ауыл шаруашылық өнімдерін тұтыну үшін сататындар да осы топқа енгізіледі. Егер жеке тұлға өз қызметін заңды тұлғаға немесе жеке кәсіпкерге көрсетсе, онда ол бірыңғай жиынтық төлемін қолдана алмайды. Қолын біліп, біреудің тұрмыстық техникасын, сантехникасын жөндеп, өзіңіздің аулаңызда өскен жеміс жидекті, көкөністі сатып, қораңыздағы сиырдың сүт қаймағын, майын сатып, күнелтіп жүрсеңіз де бірыңғай жиынтық төлемін төлейтіндер қатарына жатасыз. Заң бойынша біраз шектеулер де бекітілген. Коммерциялық жылжымайтын мүліктік нысандар аумағында және сауда-саттық нысандарына қызмет атқаратын жеке тұлғалар, тұрғын үйден басқа мүліктерін жалға беретін тұлғалар, жеке тәжірибемен айналысатындар, яғни адвокаттар, нотариустар, жеке сот орындаушылары, кәсіби медиаторлар, сонымен қатар шетелдіктер, оралмандардан басқа азаматтығы жоқ тұлғалар, жеке кәсіпкер ретінде мемлекеттік тіркеулері бар азаматтар бірыңғай жиынтық төлемін төлеушілер қатарына енгізілмейді. Бірыңғай жиынтық төлемін төлеушінің жылдық кірісі 1175 айлық есептік көрсеткіштен, яғни 2,966,875 теңгеден аспауы тиіс. Осы топқа енгізілген жерлестеріміз салық органдарына тіркелмейді және ешқандай салықтық есеп тапсырмайды, және соның ішінде түрлі төлемдер де енгізілген. Социальные платежи это обязательно. Бірыңғай жиынтық төлемінің ішінде жеке табыс салығы, мемлекеттік әлеуметтік сақтау қорының әлеуметтік аударымдары, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының төлемдері және міндетті медициналық және әлеуметтік сақтандыру қорының аударымдары бар. Нақты бір төлем мөлшері белгіленген. Республикалық және облыстық маңызы бар қалаларда бір айлық есептік көрсеткіш көлемінде болса, басқа жерлерде соның жартысын құрайды. Бірыңғай жиынтық төлемін төлеушілер медициналық сақтандыру қызметтерін медициналық мекемені таңдай алады. Зейнетақы жүйесіне қатысып, базалық зейнетақы төлемдерін алуға мүмкіндігі болады. Сонымен қатар түрлі әлеуметтік төлемдер алуға құқы бар. Ал енді салық кодексіне енгізілген басқа да өзгерістер жайында бірыңғай жиынтық төлем туралы толығырақ еліміздің мемлекеттік кірістер министрлігінің сайтынан көріп біле аласыздар.